Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар! Лев Толстой атындағы Қостанай облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы кітапхана қорындағы мерзімді басылымдар беттеріндегі мақалалармен таныстыру жобасын одан әрі жалғастырады. Сіздердің назарларыңызға 2020 жылдың қаңтар айынан бастап алынатын зерек жасөспірімдерге арналған республикалық Фараби шәкірті деген басылымды ұсынамын. Бұл журнал ғылыммен шұғылданатын жастарға үлкен көмекші бола алады. Соның ішінде көне шаһарлар атты мақалаға тоқталып өтемін. Қазақ тарихында көне қалалар мен тарихи орындар жетерлік. Олардың көбісі Ұлы Жібек жолы бойында маңызды қызметтер атқарып, орта ғасыр тұсында мәртебелі қала статусына көтерілді. Тарихы терең қалалардың көшін Тараз қаласы бастайды. Орта ғасырлардан бері Тараз деген атаумен әйгілі қалаға ең бірінші келгендер Ферғана алқабының өзбектер болған. 1997 жылдан бастап тарихи атауы қалаға қайтарылды. 2002 жылы Тараз өзінің 2000 жылдық мерейтойын атап өтті. Көне Тараз шаһары Ұлы Жібек жолының бойында айрықша орны бар қалалардың бірі. Қарахан мемлекеті тұсында гүлденіп, мәртебелі қала статусына көтерілді. Кеңес одағы кезінде Жамбыл облысының орталығы болып, Қазақстан тәуелсіздік алған соң Жамбыл облысының әкімшілік орталығына айналды. Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойы қасиетті тарихи көне шаһар Таразда тойланып өтті. 1,5 жылдан астам тарихы бар Қазақ хандығының астанасы болған шартарапқа кеткен керуен жолдарының тоғысқан жері Ұлы Жібек жолының орталығына айналған Түркістан қаласы. Қазақтың рухани ордасына айналған Түркістан қаласы Түркістан облысында орналасқан. Шығысында тарихи қала отырар, батысы жаңа қорған ауданы мен солтүстігінде Созақ, Кентау қаласымен шектесіп жатқан киелі жер. Түркістан қаласы Қазақстанның тарихи туризмнің таптырмас ордасы. Әсіресе туризм кластерінің басым бағыты көлік инфрақұрылымы қолайлы жолға қойылған. Түркістанның іргетасы 5-6 ғасырларда қаланған. Құлан орта ғасырдағы шағын қаланың орны. Жамбыл облысындағы Тұрар Рысқұлов ауданының орталығы Құлан ауылы. Қала туралы алғашқы тарихи деректер 7-ші ғасырдан бастап белгілі. Саяхатшылар Ибн Хордатбек Құдам қол жазбаларының Құлан Тараз қаласының шығысына таман Ұлы Жібек жолындағы қала деп көрсетіледі. Әл-Мәкдиси Құланды 10-шы ғасырда былай сипаттады. Күмбезді мешіті бар, мықты қоршалған қамал. Бұл үлкен Тараз жолының бойында орналасқан бекіністі қала. 1963-1965 жылдары Қазақстан Республикасы Ұлттық ғылым академиясының археологиялық экспедициясы зерттеп, қазіргі Тұрар Рысқұлов ауданындағы Құлан ауылы маңындағы төбе-төбе үйінділерді ежелгі Құлан қаласының орны деген қорытындыға келді. Отырар Қазақстанның орта ғасырлардағы әйгілі қалаларының бірі. Қаланың қалдығы Отырар төбе деген атпен белгілі қазіргі Түркістан облысы Отырар ауданының Шәуілді елді мекенінің жанында орналасқан. Отырар қаласы туралы көптеген саяхатшылардың жазба деректерінде айтылады. Отырар қаласы 8-ші ғасырда Тарбант деген атаумен белгілі бола бастады. 9-ші ғасырдан қала мәртебесіне көтерілді. Отырар қаласы құрылған кезінен бастап аса ірі кітапхана мен мәдени ошақтарға бай болды. 1218 жылы Хорезм шах Мұхаммедтің Отырардағы билеушісі Қайырханның әмірімен Шыңғысхан керуенінің саудагерлері өлтіріледі. Бұл Шыңғысханның Орталық Азияға шапқыншылық жасауына сылтау болды. Осылайша тарихты Отырар апаты деген атпен белгілі ұлы шайқас болды. Құрметті оқырмандар, сіздерді Ұлы Жібек жолындағы маңызды бар қалалармен таныстырдым деп ойлаймын. Назарларыңызға рахмет.